Армысыздар көрермен, сонымен Ресей башшысы халықты соғысқа ішінара мобилизациялауды ұйғарғанын мәлімдеді. Ол жайлы жарлық та шығарды. Ішінара мобилизациялау 21 қыркүйекте басталды. Шақырылатындар бұрын мерзімдік әскери қызметте болғандар, әскери мамандығы мен тәжірибесі барлар екені айтылды. Бұл жағдай Ресейдің өз ішіндегі көп нәрсеге бірден әсер етіп жатыр. Әскери міндеттілер күрделі жайтқа тап болды. Ресей президенті жарлық шығарардың алдында ғана Госдума қылмыстық кодекске өзгеріс енгізіп қойды. Өз еркімен тұтқынға түскендер, мародерлік жасағандар және әскери қызметтен бас тартқандар 15 жылға дейін сотталады. Мұндай шешімнен соң Хабаровск, Якутск, Иркутск, Улан-Удэ, Томск қалаларында жұрт мобилизацияға қарсы наразылыққа шықты. Ондаған адам ұсталып жатыр. Ал Мәскеу прокуратурасы наразылыққа шыққандар 15 жылға дейін сотталуы мүмкін екенін ескертуде. Заңның өзгергеніне қарамай, Ресейден шығып кетуге дайын азаматтар көп сияқты. Олар шығып кеткеннің өзінде әскери қызметтен бас тартқан немесе қашқан адам ретінде қаралады. Сөйтіп оларға халықаралық іздеу жарияланып, кері экстрадициялануы мүмкін. Бірақ кетуге асыққандар баршылық. Ішінара мобилизация туралы айтылысымен-ақ визасыз кіре алатын шетелдерге ұшақ билеттері көзді ашып жұмғанша сатылып кеткен. Мәскеуден Стамбул, Ереван, Минск, Баку, Ташкентке ұшатын ұшақтарға билет мобилизация жайлы айтылған сәттен соң бірден таусылған. Билеттің құны да қымбаттаған сыңайлы. Мысалы, Минскіге ұшатын рейстің билеті эконом класс үшін 43106 рубль, біздің теңгемізге шаққанда 310000 теңге, бизнес класс үшін 106631 рубль, біздің ақшамызбен 767000 теңге болып тұр. Беларусьтің Белавия әуе компаниясы Мәскеуден Минскіге 21 қыркүйек күнгі рейстерін алып тастаған. Компанияның Минскіден Ереван, Стамбул, Алматы, Тбилиси, Батуми, Кутаисиге де 21 қыркүйектегі рейстері ұшырылмады. 21 қыркүйектің таңында Мәскеуден Алматыға және Дубайға билет қалмаған. Ал кейінгі күндерге сатылатын билеттердің құны күрт қымбаттаған. Алматыға Красноярск арқылы ұшу 63000 рубльге, Мәскеуден Біріккен Араб Әмірліктеріне ұшу 42000 рубльге шықты. Мәскеуден Тбилисиге тікелей рейс жоқ. Тбилисиге Астана арқылы ұшу бағасы 56000 рубль, ал жылдам жететін жол Ереван арқылы ұшу құны 100000 рубльден асып түсті. Ереванның өзіне ғана ұшатын ұшақ билет құны кеше таңертең-ақ 96000 рубльге шыққан, одан бері де тағы көтеріліп жатыр. Мәскеуден Ереванға билет құны мұның алдында бар жоғы 7-15000 рубль тұратын. Стамбулға тікелей рейстер ұшып жатыр, бірақ билет құны 70000 рубльден басталады, ал Анталияға билет құны 120000 рубльге дейін. Баку мен Душанбеге ұшудың құны әзірге қымбаттай қойған жоқ. Бакуге 20000 рубльге, Душанбеге 12-15000 рубльге ұшуға болады. Мәскеу Алматы рейсіне 10 қазанға дейінгі билеттер сатылып кеткен. 10 қазаннан кейінгі күндерге билет құны біздің ақшамен 233571 теңге. Ресейліктердің жан-жаққа анталап жатқаны жақсы емес әрине. Балтық елдері Ресей азаматтары үшін шекараларын жапты. Біздің елімізге ресейліктердің келуі жалғасып жатыр. Бері өткен әскери міндетті азаматтар болса, оларды Ресей құқық қорғау органдары кері экстрадициялауымызды сұрауы мүмкін. Кері қайтарылған соң сотталады. Кім білсін, осы жағдайға байланысты орыстың әскери комиссариатта есепте тұрған азаматтары біздің елімізге шектен тыс көптеп келе де алмас. Дегенмен орыстардың ағылып келуі тоқтаған жоқ. Ресей Украинаға соғыс ашқалы бері елімізге 200000-нан астам орыс пен украинның табаны тиді. Бұдан былай ресейліктердің келуі арта түседі деген болжам айтылуда. Мүмкін келегеле әскери міндеттілерде қаптап кете ме, кім білсін. Ресей оларды кері сұраса, кері қайтарылатыны түсінікті. Ал соғыс
жалғасып жатыр. Украина өз жерлерін азат етудің қамына мықтап кіріскен. Ресей болса, Донбасста және Запорожье мен Херсон облыстарында шұғыл түрде референдум өткізуге жанталасуда. Ресей президенті өз мәлімдемесінде батысты айыптады. Батыс елдері Ресейді ыдыратып құртпақ көрінеді. Сол себепті Ресейде ядролық қару бар екені, қажет болса ол қолданылатыны айтылып, сес көрсетілді. Ресейдің мобилизациялық ресурсы 25 миллион адамды құрайды екен. Бұл жолы соның тек 1%, яғни 300 мыңы әскерге алынбақ.